Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, армысыздар. 5-ші маусымдағы лаңкестік шабуылға қатысы бар 29 айыпталушыға үкім 28-ші қарашада оқылады. Бүгін олар соттағы соңғы сөздерін сөйледі. Жасаған қылмысы үшін өкініш білдірген сотталушылар өздеріне өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасын қолданбауды сұрады. Ал қылмысты жасырып қалды деп айыпталғандардың бірі өз кінәсін еш мойындамады. Гатсаев судьядан ақтау үкімін күтеді. Сотталушылар Жұбанов пен Абдрахмановты соттан жеңіл жаза тағайындауды сұрады. Қылмыс туралы хабарламағандары және қылмысты жасырып қалғандары үшін айыпталған сотталушылар сотта өкініп, оларды бас бостандықтарынан айырмауды сұрады. Сотталушы Гатсаев тағылған айыптар бойынша оны ақтауды сұрады. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Автобустары бұзылып жолда қалған Өзбекстан және Қырғызстан азаматтары Ырғыз бен Әйтекеби аудандарында жылы орындарға орналастырылды. Бұл туралы бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаментінен хабарланды. Жолаушылардың бәрі Ресейге жұмысқа бара жатқан. Жазғы жанар жағармайлары қатып қалған үш автобус қазіргі кезде жол бойындағы Әйтекеби ауданында Нұрлы жол кафесінде, Ырғыз ауданындағы Қалыбай ауылы маңындағы Ақниет шайханасында кемпингтерде тұр. Оларда барлығы 107 адам болған, оның 85-і Өзбекстан, 22-сі Қырғызстан азаматтары. Қазіргі кезде 40 өзбек Краснодар қаласына жол жүріп кетті резервтік автобуспен. Бір адам құлағының ұшы үсіп, дәрігерлік көмек көрсетілді, госпитализациядан бас тартты. Алмалы іздеймін деп шығып, аяқ қолын үсіріп алған ырғыздық азамат енді бірер күнін ауруханада өткізеді. 59 жастағы тұрғынның жоғалып кеткені туралы хабар Ырғыз аудандық төтенше жағдайлар бөліміне қарашаның 19 күні түскен. Ер адам ауыл маңындағы көпір астында жылынып отырған жерінен табылды. Оның беті қол аяғы үсіген. Қазір аудандық ауруханада ем қабылдап жатыр. Қалада бензин тапшылығы жоқ. Көлік жүргізушілері жанармай бекеттерінен кезексіз ақ қажетті мөлшерде бензинді құйдыртып алып жатыр. АЕ-92 маркалы жанармайдың 1 литрі 127-130 теңгеден сатылуда. Бүгін Қазмұнайгаз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жанармай құю бекеттерінде бензин талон арқылы сатылып жатыр деп хабарлаған болатын. Компанияның орталығында бұл ақпаратты растағанымен қай өңірлерде тапшылықтың орын алғаны анықталмады. Елде Қазмұнайгаздың 320-дан астам бекеті бар. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қалаға тәуелсіз Қазақстан пойызы келді. Бүгін елордалық меймандардың бір тобы Нұр Отан партиясында қоғамдық қабылдау өткізді. Құқықтық кеңес беріліп, халықты жер, пәтермен қамту, жұмысқа орналастыру мәселелері қозғалды. Тарихи отанға оралып, азаматтық ала алмай жүрген қандастар мен әскерге кетіп, жұмыс орнын сақтай алмаған жастар жайы сөз етілді. Алтынай Сағындықова тарқатады. 56 жастағы Игілік Оралов қоғамдық қабылдауға келінін ерте келді. 2003 жылы Ақтөбеге қоныс аударған Нигара Оралова арада 13 жыл өткенімен әлі күнге дейін уақытша төлқұжатпен жүр. Ол азаматтық алмаған, оралман куәлігі де жоқ. Өзбекстан мен Қазақстан арасындағы бұл мәселе қоғамдық қабылдау мүшелеріне таныс болып шықты. Өзбекстанмен бір жағдай болды. Қазір Өзбекстанның біздің азаматтарды алғаннан кейін де бұл паспорттарыменен жаңа сол екі арадағы бір үлкен мәселе, бұл мәселе. Бірақ мынау паспорт мәселесі міндетті түрде шешіледі. Азаматтық мәселесі, паспорт мәселесі. Нигара Ораловаға Қазақстан азаматтығын беру мәселесі бір апта ішінде шешілетін болды. Игілік Оралов сондай-ақ өзінің жұмысы жүргенін, бірнеше несиені төлей алмай қиналып жүргенін айтты. Ол бос жұмыс орындары жәрмеңкесіне қатысқан, жұмысқа орналасу агенттіктерінің көмегіне жүгінген. Жоқ, я ответ жоқ, ол шаршадым. Агентстводан келіп тұрмызды, біреулер келіп 1000 теңгеден сұрайды. Қазір пластик болды. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне бір апта уақыт берілді. Осы уақытта жұмыс ұсынылып, мұқтаж жанға көмек берілуі қажет. Келінім 2013-те келін болып түсіп еді, ешқандай документ ала алмады. Соның гражданство Өзбекстанның несімен келген. Бүгін қабылдау күндігінге келдім. Соған жаңа жолығып шықтым ішке. Мына документті істеп береміз деді. Осы 7-нің ішінде бітіреміз деді. Гражданство ала алмай жүр. Аняқтан көшіп келгенде 2003-те келген, содан бері мектепті бітірген, дипломын алған. Бүгін бәрін шешеміз деп отыр.
соған ырза болып тұр, рахмет деп отырмын. Қоғамдық қабылдауға келген Хромтау ауданының тұрғыны Жансейір Грахимов әскерге кетпес бұрын темір жол саласында жұмыс істеген екен. Отан алдындағы борышын өтеп келгенше жұмыс орны сақталмаған. Қазір жас жігіт екі қолға бір күрек таппай сенделіп жүр. Нұр Отан партиясы республикалық қоғамдық қабылдау өкілі Арыстанғали Сансызбаевтың айтуынша, 23 жастағы темір жолшының бар мәселесі шешіліп, ол бірер күнде жұмысына қайта кірісетін болды. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қазақстанда жыл сайын 5-6 миллион тонна тұрмыстық қалдық жиналады, оның тек 2% ғана өңделіп, қайта кәдеге жаратылады. Бұл өте төмен көрсеткіш. Қазуэст қалдықтарды басқару қауымдастығының мамандары бүгін Ақтөбедегі қоқыс жинаумен айналысатын кәсіпорындардың жетекшілерін облыстық әкімдікте жинап, жүйені дамытудың жоспарымен бөлісті. Тілші материалы. Тұрмыстық қалдықтарды полигонға апарып төге салмай, оны екінші қайтара пайдаға асыру мәселесі ел бойынша өзекті. Өйткені қазір Қазақстандағы қоқыс полигондарында 100 жылда ыдырайтын 100 миллион тонна қоқыс жатыр. Қазуэйс қалдықтарды басқару қауымдастығының өкілі Вера Мұстафина біздің елде коммуналдық қалдықтарды басқарудың үш қиындығы бар дейді. Біріншіден, бізде елді мекендер қоқыс шығарумен толық қамтылмаған. Екіншіден, полигондағы қоқыс санитарлық талаптарға сай сақталмайды. Үшіншіден, елде қоқысты қайта өңдеу ісі дамымаған. Қазір қоқыстың 95% полигонға тасылады. Я, полигон салған, оны заңдастырған дұрыс, бірақ полигонға апарылатын қоқыстың ішінде қауіпті қалдықтар да бар. Мұндай қалдықтар жерге сіңіп, топырақ қабатын, жерасты суларын бүлдіреді. Біз бұл қалдықтарды полигонға әкелмеудің, оларды басқа әдіспен жоюдың амалын табуымыз керек. Табиғат жанашыры Ақтөбедегі қоқыс жинайтын мекемелерге қатты тұрмыстық қалдықтарды бөліп жинау жүйесін ұсынды. Шыны құтылар, пластмасса бөтелкелер, адам өміріне қауіпті батарея, сынап, аккумулятор секілді заттарды бөлек жинау керек. Сыра зауыттары қазір қоқысқа тасталған шыныларды жинап, жуып өндірісте қайта пайдаланып жүр. Пластмасса құтылар да екінші рет өңделіп, кәдеге жаратыла бастады. Ал істен шыққан тұрмыстық техникалар құрамында қауіпті заттары болса да полигонға тасылады. Мұндай қоқыс арнайы мекемеге тапсырылуы керек. Бізде бір компания электронды қалдықтарды шығару жөнінен тендер ұтып алады, бірақ оны қайда жіберерін өзі де білмейді. Сондықтан бұдан былай қауіпті қалдықтарды жоюмен тек арнайы сертификаты бар компаниялар ғана айналысатын болады. Вера Мұстафина осы саланы реттейтін заңнамадағы өзгерістерді айта кетті. Мәселен, енді қоқыс полигондарының бәрі заңдастырылады, ал оны салудың талаптары мен стандарттары бар. Қоқыс шығару және оны қабылдаумен айналысатын мекемелердің міндетті түрде арнайы сертификаты болуы шарт. Бүгін жиын нәтижесінде Ақтөбедегі арнайы кәсіпорындар қоқысты бөліп жинау әдісін енгізудің мүмкіндіктерін қарастыратын болды. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік. Ұлы дала елі тәуелсіздіктің 25 негізі. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында бүгін Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында 25 жұлдызды күн тақырыптық шарасының салтанатты ашылуы өтті. Еліміздің ширек ғасырдағы басты 25 жетістігін паш ететін 25 мереке күндері бүгіннен бастап 15 желтоқсанға дейін жалғасады. Мирлан Алтынбектің репортажы. Ұлы дала елі тәуелсіздіктің 25 негізі. Егемен еліміздің ширек ғасырлық тарихына айналған 25 жұлдызды күннің бірінші күні осындай тақырыппен салтанатты түрде ашылды. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында өткен концерттік бағдарламаны облыс әкімі Бердібек Сапарбаев ашып берді. Қазақстанменен дүниежүзі санаса, Қазақстан көптеген халықаралық ұйымдардың мүшесі, Қазақстанда бұрын болмаған дүниежүзілік саммиттер орындар өтті. Осының барлығы қазіргі таңда Қазақстанның абыройын, беделін күннен күнге аса қатып келеді. Мына осы өткен кездерде біздің Ақтөбеде де сондай игі жұмыстар жасалды. Ең негізгі біздің жетістігіміз көп ұлтты өмірімізде, мемлекетімізде бірлік, достық, бейбітшілік, тұрақтылық бар. Мерекелік шара ұлттық мемлекеттік рәміздерді ұлықтаудан басталып, Семейде болған ядролық сынақ құрбандарын еске алумен жалғасты. Одан кейін ұлттық валюта, мемлекеттік тіл, ғылым мен жаңа технология, спорттағы жетістіктер және отбасылық құндылықтар тақырыптары қозғалды. 25 жылдыққа арналған мерейлі отбасы республикалық байқауының жеңімпаздары Нұсқабаевтар әулетіне де құрмет көрсетілді. Қазақстан,
Адамда осы мемлекетіміздің дамуына өз қосқаны басқартқан жатқан елбасы арқасы. Шараға соғыс және еңбек ардагерлері, өңіріміздің құрметті азаматтары, облыс пен қала мәслихаттарының депутаттары қатысты. Шара соңында жастар 25 мың шарды көкке ұшырды. Айта кетейік, желтоқсан айының ортасына дейін 200-ден астам мәдени шара ұйымдастырылады. 37 өндірістік және әлеуметтік нысандарды іске қосу жоспарлануда. Гүлвира Сейтенова, Мерлан Алтынбек, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Облыста осы аптаның аяғына дейін күн ашық болады, жауын шашынсыз. Солтүстік шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 7-12 метрге жетеді. Қалада күндіз ауа температурасы 10-12 градусты көрсетсе, түнде аяз күшейіп, сынап бағаны -20 градусқа дейін төмендейді. 22 күні облыс бойынша жауын шашынсыз. Солтүстік шығыстан жел соғады, күші 7-12 метр секунд. Ауа температурасы түнде 17-22, кей жерлерінде 25, күндіз 8-13, кей жерлерінде 16 градус аяз болады. Ақтөбе қаласы бойынша аздаған бұлтты, жауын шашынсыз. Солтүстік шығыстан жел соғады, күші 5-10 метр секунд. Ауа температурасы түнде 18-20, күндіз 10-12 градус аяз болады. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.